Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін сабақтың тақырыбы, тема урока мұхит аралды көреміз. Посмотрим или увидим океанариум. Океанариум переводится мұхит арал. Что посмотрим? Океанариум. Мұхит аралды көреміз. 113-ші бетте жаңа сөздер берілген. 113-ші бетті ашамыз. Жаңа сөздер. Мұхит, океан. Мұхит арал, океанариум. Балық, рыба. Тасбаққа, черепаха. Кірпі балық, рыба, еж. Көреміз, посмотрим, увидим. Енді, теперь. В казахском языке «и» произносится по-другому. Мұхит, океан. Қайталаймыз. Мұхит, океан. Мұхит арал. Два слова, да, соединенные, объединенные. Мұхит арал, океанариум. Мұхит арал, океанариум. Балық, рыба. Запоминаем. Балық, рыба. Здесь тоже два слова, два корня. Тас, камень, бака, лягушка. Тас, бака, перевод черепаха. Тас, бака, черепаха. Кірпі, балық. Вы знаете, слово кірпі переводится еж. Балық, рыба. Рыба, еж. Кірпі, балық. Көреміз. Посмотрим, увидим. Значит, мы увидим, мы посмотрим. Окончание мыз. Көреміз. Енді, теперь. Енді, теперь. Есіне сақта на 113 странице сөйлемдер берілген. Думанға әкеммен барамын. Мен обозначает окончание с. Папой, с отцом идем в Думан. Әкеммен с папой. Думанға әкеммен барамын. С папой иду в Думан. Енді мұхит аралды көреміз. Теперь увидим океанариум. Обратите внимание. Мұхит аралды көреміз. Мы с вами составляем предложение мен, анамды, әкемді, атамды, әжемді, ағамды, інімді жақсы көремін. Люблю, жақсы көрем. Тогда мы тоже соединяли окончание д. Тыңда қайтала. 113-ші бет. Бұл жерде сурет берілген. Дана картина. Мұхит арал, океанариум. Мұхит арал, океанариум. Тасбақа, черепаха. Тасбақа, черепаха. Балық, рыба. Балық, рыба. Что говорит Әлібек? Маған мұхит арал ұнайды. Мне нравится океанариум. Мұхит аралда балық көп. В океанариуме много рыб. Мынау үлкен тасбақа. Это большая черепаха. Енді балық көреміз. Теперь увидим рыбу. Оқылым. Бірінші тапсырма 114-ші бет. 114-ші бет. Ашамыз. Диалогты оқы. Прочитай диалог. Әлібек пен әкесі не дейді? Что говорит Әлібек и отец? Әке, енді мұхит аралға барамыз ба? Отец, теперь пойдем ли в океанариум? Жарайды, балам, барамыз. Ладно или хорошо, сынок, пойдем. Әке, мынау не? Отец, что это? Бұл тасбақа. Это черепаха. Әке, мынау қандай үлкен балық. Отец, это какая большая рыба. И я, балам,
Да, сынок. Енді кірпі балықты көреміз. Теперь посмотрим рыбу-еж. Жазылым екінші тапсырма 114-ші бет. Қате жазылған сөйлемдерді дұрыс құрастырып жаз. Нужно правильно составить предложение. Здесь неправильно составлены. Ертең демалыс күні. Завтра выходной день. Мен демалыста қыдырамын. Я на выходных буду отдыхать. Қыдырамын. Знаете это слово? Вспоминаем. Қыдырамын, буду отдыхать. Мұхитаралға барам. Ертең әкеммен, анаммен Мұхитаралға барамын. Завтра с папой, с мамой пойду в океанариум. Саған Мұхитарал ұнай ма? Тебе, саған, тебе нравится ли океанариум? Мұхитаралда үлкен балық көреміз. В океанариуме увидим большую рыбу. Айтылым. Үшінші тапсырма 114-ші бет. Бұл жерде үлгі берілген. Дан образец. Біз Мұхитаралда көреміз. Мы в океанариуме увидим. Біз Мұхитаралда тасбақаны көреміз. Біз Мұхитаралда балық көреміз. Біз Мұхитаралда кірпі балық көреміз. Жазылым 5-ші тапсырма 115-ші бет. Суретке қарап, сөйлемдерді аяқта. По картинке вы должны закончить предложение. Думанда балықтар көп. Мен ертең думанға барамын. Мұхитаралда балық тасбақа кірпі балық бар. Қандай әдемі тасбақа. Қара, мынау кірпі балық. Маған Мұхитарал ұнайды. Еске сақта, запомни. Думанға әкеммен барамын. Вы должны уметь составлять такое предложение. В Думан пойду с папой. Енді Мұхитаралды көреміз. Теперь увидим океанариум. Балық көп, много рыб. Мынау кірпі балық, мынау тасбақа. Это рыба-еж, это черепаха. Сонымен балалар, бүгінгі тақырыбымыз Мұхитаралды көреміз аяқталды. Тағда бір рет сөздерді қайталап шығайық. Мұхит океан, Мұхитарал океанариум, балық рыба, тасбақа черепаха, кірпі балық рыба-еж, көреміз, посмотрим, енді, теперь. Сау болыңдар.